Қырғыстанда дағы 229 адамдан COVID-19 табылып, 4 бейтап қаза болды. Бұл тууралуу Коронавирусқа қарсы республикалық штаб bildirdi. Маалыматқа лайық Бишкек қарында 102, Ош қарында 7, Чүй облысында 46, Ош облысында 8, Талас облысында 3, Нарын облысында 12, Ысык-Көл 20 27, Жалал-Абад 14, Баткен облысында 10 адамдан илдет табылды. Ал емі 1 сутқада 444 адам илдеттен сакайып шықты. Бүгінгі күндә стационарларда коронавирустан 1260 бейтап, амбулаториялық 1790 он төрт адам дарылануда кыргызстанда пандемия башталгандан бері 174.576 адам вирусту жуктурду алардын ичинен бир жүз алтымыш жети миң беш адам қаза болды.